Сәлеметсіздер ме, құрметті достарым? Қазақ тіліндегі 5-ші сабағымызға қош келдіңіз. Бүгін осы сабағымызда біз мерзім туралы, айлар туралы және де аптаның күндері туралы сөйлесеміз. Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на 5-е занятие по казахскому языку. И в этом занятии мы поговорим о таких временных вещах, как сезоны, дни недели, месяца и многие другие слова, которые так или иначе связаны со временем. Итак, начнем мы с дней недели. Вы так или иначе наверняка что-то слышали, но в этом уроке, чем он прекрасен, мы это все суммируем, благодаря чему эти все вещи, которые какие-то знания были разрознены, скажем так, суммируются уже в целостную картину. Поехали, начинаем с дней недели. Дни недели или аптаның күндері начинаем, как обычно, с понедельника. Дүйсенбі. Дүйсенбі. Обратите внимание, здесь специфическое «ы», да, казахское. Дүйсенбі, понедельник. Давайте вместе произнесем. Дүйсенбі, понедельник. Едем дальше. Сейсенбі, вторник. Сейсенбі, вторник. Сәрсенбі, среда. Сәрсенбі, среда. Бейсенбі, четверг. Жұма, пятница. Сенбі, суббота. Жексенбі, воскресенье. Сенбі, суббота. И жексенбі, воскресенье. Пропустил такие буквы. Жексенбі. Сенбі, суббота. Жексенбі, воскресенье. Давайте потренируемся. Допустим, я в понедельник пойду на работу. Как происходит работа с этими словами? Мен дүйсенбі күні, күні это как в день, да, в понедельника. Дүйсенбі күні мен жұмысқа барамын. Настоящее, прошедшее, будущее мы пройдем, но я хочу, чтобы у вас уже ухо привыкало к построению казахских предложений. Итак, в понедельник я пойду на работу. Мен дүйсенбі күні жұмысқа барамын. Либо в среду я приехал из Алматы. Сәрсенбі күні, видите, сәрсенбі название и күні, ну как слово день. Сәрсенбі күні мен Алматыдан келдім. Келу это приходить. Мен сәрсенбі күні Алматыдан келдім. В среду я приехал из Алматы. Ну и третий пример. Допустим, пятница. В пятницу я с Хасеном буду разговаривать на казахском языке. Жұма күні мен Хасенмен бірге қазақша сөйлеймін. Жұма күні мен Хасенмен бірге қазақша сөйлеймін. То есть, какую закономерность мы здесь наблюдаем? Что очень часто с днями недели мы говорим слово күні, да? Жұма күні, бейсенбі күні, жексенбі күні, және де басқа. Ну, думаю, тут все понятно, и вы все записали, и ничего сложного здесь не произошло. Теперь давайте поговорим о месяцах. Айлар туралы сөйлесек, құрметті достарым. Получается, все месяца у нас делятся на, компонуются по временам года, да? Обратите внимание, қыс – это зима, көктем – это весна, жаз – это лето и күз – это осень. По-казахски времена года переводится как мерзім. Мерзім – это сезон, время года. Получается, что я сейчас сказал? Бір жылда төрт мерзім бар. Бір жылда, жыл – это год. Бір жылда, в одном году, төрт мерзім бар. Есть 4 времени года. Бірінші мерзімі – қыс мерзімі. Первое время года – это зима. Қыс мерзімінің айлары. Желтоқсан, декабрь. Желтоқсан, декабрь. Қаңтар, январь. Және де ақпан, февраль. Давайте повторим. Желтоқсан, декабрь. Қаңтар, январь. Және де үшінші айы ақпан, февраль. Бүкілі қыс мерзімінің айлары. Все это зимние месяцы.
Екінші мерзімі көктем мерзімі. Көктем мерзімінің айлары наурыз, орысша март болайын тұр, сәуір, апрель және де мамыр. Повторяю, наурыз это март, сәуір это апрель және соңғы мамыр, май. Итак, наурыз, март, сәуір, апрель, мамыр это май. Это весенние месяцы. Весна по-казахски көктем. Третье время года это лето. Жаз, мое самое любимое, себебі мен жазда тудым. Почему? Потому что мен жазда тудым. Я родился летом. Жаз айлары маусым, июнь, шілде, июль және де тамыз, август. Маусым, июль, шілде, июль, тамыз, август. Және де сон мерзімі күз. И последнее время года это осень. Күз айлары қыркүйек, сентябрь, қазан, октябрь және де қараша, ноябрь. Қайталамыз. Қыркүйек, сентябрь, қазан, октябрь, қараша, ноябрь. Сонымен, құрметті достарым, бір жылда 4 мерзімі бар. В одном году есть 4 времени года. Олар қыс, көктем, жаз және де күз. Әр мерзімінің 3 айлары бар. 3 айы бар. Әр мерзімінің, у каждого времени года 3 ай бар. Есть по 3 месяца. Бүкіл айларды біз және ғана жаздық. Все месяца мы только что записали. Ну, давайте потренируемся. Например, в мае я закончу школу. Май это мамыр. Мамыр айында, или мамырда можно сказать, но мне как-то нравится больше говорить мамыр айында, в мае месяце. Мамыр айында я школа, это мектеп. Мектепті закончу, бітіремін. Мамыр айында мен мектепті бітіремін. Немесе мамырда мен мектепті бітіремін. В мае я закончу школу. Вот. Или, допустим, в августе Мадина выйдет замуж. Тамызда, можно местный падеж использовать, да, или тамыз айында Мадина тұрмысқа шығады. Тұрмысқа шығу, выходить замуж. Тұрмысқа шығу, выходить замуж. Тамызда, немесе тамыз айында Мадина тұрмысқа шығады. В августе Мадина выйдет замуж. Аллах қаласа, даст Бог, если. И, наконец, друзья, мы поговорим о важнейших вопросительных словах, которые выражают, когда произошло действие. Днем, ночью, утром, вечером и так далее. Поехали. Қазір, сейчас. Қазір, сейчас. Сосын, потом. Сосын, потом. Жақында, скоро. Жақында, скоро. Баяғы заман, давно. Баяғы заман. Тут может присоединяться конструкция местного падежа. Баяғы заманда. Биыл. Вот многие путают вот эти два слова. Биыл, былтыр. Не знаю, какой из них в этом году, какой в прошлом. Теперь мы все точки над «и» расставляем. Биыл в этом году. Былтыр в прошлом году. Итак, биыл в этом году. Былтыр в прошлом году. Ну, например, в прошлом году я жил в Шымкенте. Былтыр мен Шымкентте тұрдым. Биыл мен Шымкент қаласында тұрдым. В прошлом году я жил в Шымкенте. Далее. Күндіз днем. Күндіз днем. Асхат днем постоянно спит. Асхат күндіз ұйықтайды. Асхат күндіз ұйықтайды.
а Асхат днем постоянно спит. Тюнде ночью. Ночью мы танцуем. Без тюнде билеймыз. Билеу танцевать. Без тюнде билеймыз. Дальше. Тюн ортасы. Повторяю. Тюн ортасы. Полночь. Английское midnight, да? Тюн ортасы. Полночь. Хорошо? Ну, допустим. Ахан пришел в полночь. Ахан тюн ортасында. То есть местный падеж. Да, где? Потому что в полночь. Ахан тюн ортасында пришел. Келді. Прошедшее время. Ахан тюн ортасында келді. Түс. Түс. Обед. Или видите, я добавил местный падеж. Түсте. В обед. Допустим, давай поговорим в обед. Түсте сөйлесейік. Түсте сөйлесейік. Или обед, пойдем кушать. Түс уақыты. Тамақ ішейік. Давай поедим. Түс уақыты. Тамақ ішейік. Давай поедим. И последний сектор, вот такие слова, как вчера, завтра, послезавтра, позавчера и так далее. Ертең, ертең, повторяю, ертең, завтра. Кеше, вчера. Алдыңғы күні. Повторите за мной, друзья. Алдыңғы күні. Повторяю. Алдыңғы күні. Позавчера. Я вечно забываю апострофы рисовать. Алдыңғы күні. Позавчера. Алдыңғы күні. Позавчера. И, наконец, последнее. Бірсігүні. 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 Послезавтра. Приходи послезавтра. Приходи, это келю. Приказ. Бірсігүні кель. Приходи послезавтра. Бірсігүні кель. Или позавчера мы купили машину. Без алдыңғы күні машина. Көлік. Да, вы знаете это слово. Көлік взяли в прошедшее время. Алдық. Без алдыңғы күні су жаңа көлік алдық. Позавчера мы купили новехонькую новую машину. Итак, друзья, на этом все. Я надеюсь, вы успели записать все необходимые выражения, слова. Давайте посмотрите снова. Я сейчас увеличу, чтобы вы уже внимательно, детально посмотрели каждое слово. Что не успели записать, записали. И, соответственно, дальше уже мы пошли с вами к другим темам. Вот. На сегодня это все, друзья. Всем спасибо за внимание. Келецкий здесь Кенче. Сау болыңыз.